Hello students, how's it going? Сәлеметсіздер ме оқушылар, қалдарыңыз қалай? Бүгін біз 3-ші сынып Smiles кітабындағы Days of the Week тақырыбын өтетін боламыз. Әне оқушылар Days of the Week деген апта күндері деп аударылады. 40-шы бетте бізде апта күндері берілген. Exercise number 16, listen, point and repeat. Monday ол бізде дүйсенбі, Tuesday сейсенбі, Wednesday сәрсенбі, Thursday бейсенбі, Friday жұма, Saturday сенбі, Sunday жексенбі. Talk with your friend деген, яғни 17-ші тапсырма, досыңмен сөйлес деген. Бұл жерде оқушылар, яғни бірінші бала сөйлем құраған, мысалға I tidy my room, what day is it деген. Мен бөлмемді тазалаймын, қай күні деп сұрақ қойып тұр. Ал екінші бала Friday, яғни жұма деп жауап беріп тұр. Яғни оқушылар ол жерде Friday'дің қасында, яғни бөлмені тазалау, tidy my room деп жазып отыр, соған сөйлем құраған. Енді біз Monday'ге құрайық. I play football, яғни what day is it? Мен футбол ойнаймын, қай күні? Monday деп екінші бала жауап береді. Екінші күнге қарайық, Tuesday. I play the guitar, what day is it? Қай күні? It is Tuesday, екінші күні, сейсенбі күні ойнайды. Үшінші күні Wednesday. I visit my grandparents, what day is it? It is Wednesday. Төртінші күнге қарайық. I play with my friends, what day is it? It is Thursday. Бесінші күнге құрадық. Алтыншы күн I go fishing, what day is it? Saturday. Сенбі күні. Соңғы Sunday, яғни жексенбіге I go camping, what day is it? Sunday деп жауап береміз. Келесі бізде оқушылар 41-ші бетте study spot берілген, яғни ереже. Бұл жерде оқушылар present simple, яғни жай осы шақтың құрылымы сөйлемдерде қалай келетінін түсіндірген. Мысалға, болымды сөйлемдерде we go to the park, go да айтып тұр, яғни біз паркке барамыз деген. Ал болымсыз сөйлемде we don't play football, яғни doға not көмекші етістігі жалғанады. Біз футбол ойнамаймыз деген, We ride our bikes, біз өзіміздің велосипедімізді тебеміз, ал сұрау сөйлемде do алдына шығады. Do you go to the park on Sunday деп, яғни do алдына шығып кетеді. Ендеше оқушылар осы тапсырмаға, яғни осы ережеге қатысты тапсырма орындайық. Exercise number 18, read and answer. Оқы және жауап бер. Яғни оқушылар бізде сұрақтар берілген, сол сұрақтарға жауап беруіміз қажет. Ендеше екіншісінен бастайық. Do Asel and Сәуле go to school on Saturday деп сұрақ қойған. Яғни Асел мен Сәуле сенбі күні мектепке бара ма? No, they don't. Яғни жоқ бармайды деп жауап береміз, себебі жоғарысында жазып отыр. They listen to music on Saturday. Олар, яғни сенбі күні музыка тыңдайды екен. Келесі, do Улан and Дамир ride their bikes on Friday. Улан мен Дамир, яғни велосипед айдай ма деген жұма күні. No, they don't. They watch TV on Friday. Олар теледидар көреді екен жұма күні. 19-шы жаттығу, exercise number 19, read and correct. Оқы және дұрыста деген. Яғни оқушылар бізде қарамен берілген сөздер қате берілген, яғни соларды дұрыстап жазуымыз қажет. Екіншісінен бастайық. Where does they go on Friday деп тұр. Яғни оқушылар they болған кезде біз does қоймаймыз, do қоямыз. Сондықтан да do деп жазылады. Үшінші, what time do you get up? Сен сағат нешеде тұрасың деген. Бұл жерде gets up s жалғанбайды, you болса, яғни сондықтан да get up деп жазамыз. Төртінші, Lily drink milk in the morning. Бұл жердегі drinkқа s жалғаймыз, себебі адамның аты келіп тұр, drinks болады. Бесінші, Lily and Charlie doesn't like burgers. Бұл жерге doesn't емес, don't болады, екі адамды айтып тұрғандықтан. Алтыншы, they plays деген қате, яғни play болады, they play s жалғанбайды бұл жерде. Жетінші, do деп өзгертеміз. Do you play the violin? Яғни you болғандықтан бізде оқушылар does емес, do болады. Сегізінші, he don't. Бұл жерде he doesn't болу керек. Яғни he болған кезде doesn't go болады. Тоғызыншы, we get. Яғни s жалғанбайды. We get up at 7 o'clock. Бізде he, she, itте ғана s жалғанады. Бұл жерде we болса s жалғанбайды. Оныншы, he watches TV in the afternoon болады. Яғни watch сөзіне s жалғаймыз. Осымен оқушылар сабағымыз аяқталды. Сіздерге түсінікті болды деп ойлаймын. 20-ші жаттығуда бұл жерде жазбаша жаттығу емес, let's play, ойын ойнайық деген. Сонымен ол жаттығуда ауызша орындайсыздар. Goodbye, peoples.